дәрігер ретінде қандай тағамдардың құнарлығын айтасың мысалы? Осындай жұқпалы ауырған кезде немесе науқастарға қандай кеңес бересің мысалы? Менің берер кеңесім жаңағы науқастарға жаңағы ауырмай тұрған науқастар иммунитетті көтеру керек. Міндетті түрде науқастарға жаңағы қазіргі аптекаларда, дәріханаларда көп витаминдер бар. Сол витаминдерін кез келген іше бермейсіз ғой, мысалы, поливитаминдер болады, комплексный витаминдер болады. Жаңағы B12, B6, B1 комплекста жүретін витаминдерді ішіп тұру керек. Сосын міндетті түрде қазіргі жағдайда науқасқа сұйықтық көп ішу керек. Жаңа қазірде жаз мезгілі ғой, сұйықтық білінбейді адам ағзасына. Термен шығып кетеді. Сол үшін мысалға адамдар көбінесе сұйықтықты шектейді. Мысалы, менің салмағыма ол маған жеткілікті деп. Жоқ, салмағына қарамай іше беру керек. Мысалға қазіргі компот, неше түр чайлар бар. Сосын міндетті түрде жеңіл-желпі және сорпаларды қайнатып ішу керек. Міндетті түрде, менің өзім ойымша. Қазіргі жеміс-жидектер жаз мезгілі ғой, жеміс-жидектер толығымен қамтамасыз бәрімізде бар.